Сіздің газетіңіз қалай күн көріп жатыр? Караванның ғана киосктары қалды, олар Дариға Назарбаеваның киосктары. Ошол біз сотқа беруге дайындалып жатырмыз караванды. Қағаздық нұсқадағы газет ол қажет қоғамға. Қазақстанда жүйелі оппозиция жоқ, биліктік жаңа технологиялар пайда болды. Сатып алу технологиялары. Жан бітіретін, қан бітіретін бір жол бар, ол оппозицияға бизнес келу. Ол майдан болу керек. Майдан айлап тұру керек Киевтегі сияқты. Қазақстан көтерілу керек. Негізгі идея бар. Бұл Назарбаевтың режимді құлату. Бұл Бақытжан Бұқарбаймен басқасу. Бүгін бізде қонақта тәуелсіз журналист, Дат газетінің шығарушысы, Дат газетінің бас оқырманы Ермұрат Папи. Ермұрат мырза, менің шақыруымды қабыл алғаныңыз үшін рахмет. Әуелі сұхбатты қызметімізге қатысы бар тікелей сұрақтан бастасақ. Жақында ғана Хабар журналистін әкімдікке кіргізбеген үшін министр ханым Аида Балаева тікелей пікір білдірді осы мәселеге қатысты. Кейін тәуелсіз Village журналисі материалы үшін қоқан лоқы көрсетіп жатқанын жазған кезде тек мәлімдемемен ғана шектелді. Енді қараңыз, оның өзінде көпшілік жаппай министрді тектеп назарын аударған соң ғана осы қадамға барған сияқты көрінеді. Журналист ретінде биліктің бұл реакциясын қалай бағалайсыз, қандай баға бересіз? Негізінде министрдің тарапынан әлдебір мынау медианың саласында болып жатқан әлдебір оқиғаларға байланысты реакцияның болу-болмауы ол енді министрдің өз иелігіндегі тақырып емес. Мәселен, нақты жағдайда егер Дат газетіне байланысты немесе соның бір журналистіне байланысты әлдебір эксцестер болып жатса, мәселен, министр ол өзіне тәуекелге барып реакция білдіріп, бұл дұрыс емес деген сияқты айта алмайды. Ертеңгі күні оның басы екеуі емес. Біздің елде әлдебір мынау демократияның өз атрибуты пресса ғой, баспасөз. Ал елдегі демократияның қожайыны президент деп есептесек. Бұл онда бұл тақырыптарға, бұндай тақырыптарға жоғары билікпен немесе өзінің салалық жоғары тұрған лауазымды жаңағы тұлғамен келіспей, ондай келісіп алмай алдын ала бір уағда жасаспай реакция жасай бермейді. Себебі біз бұған өзіміз көзіміз жеткен. Бұл Қазақстан. Қазақстанда біз ойлаймыз, министрдің бәрі бір жаңағы құдайды құлағын ұстағандай болып. Олай емес. Министр бір менеджер жүгінер. Жоғары жақтан түскен саяси тапсырманы жүзеге асыратын бір менеджердің деңгейіндегі дүние. Сондықтан Балаева ханымның бір мәселеде мәселен реакция білдіріп, екінші мәселеде жаңа Жапишеваға қатысты үнтінсіз қалуы, ол енді Жапишеваның тұлғасына байланысты дүние. Ана жерде бір Хабар 24-тің бір қатардағы журналисі, ол аты да жоқ, заты да жоқ, мысалы үшін, журналист. Оны жаңағы көтеріп көшеге лақтырып шығарып тастаған күзетші болғанымен, оған тапсырманы берген әкім. Ол өзінің жаңағы тәуекелге барып оны сыртқа шығара алмайды ғой. Ал Әсем Жапишева ол қазір қоғамдағы, азаматтық қоғамдағы бір танымал тұлға. Жас болса да, Әсемнің сөзі де, өзі де елге, қоғамға танылып қалған азамат. Сондықтан енді оған байланысты оны қорғап, министр қорғап шығып жататын болса, ертеңгі күні жоғары жақтан, сен кімді қорғап жатсың деген сияқты төбесінен оны ұрып қалуы мүмкін. Сондықтан осындай бізде жаңағы бір бюрократтық дейміз бе, әлде бір сескенушілік пе, қорқақтық па, сондай бір моменттер болады. Сондықтан Әсемге байланысты нақты жағдай солай. Егер дәл сондай жағдай Дат газетінің журналистіне болып жататын болса, дәл сондай болады. Министрде, ешқандай депутат та, жоғары жақта биліктен ешкім сондай бір реакция білдіре қоймайды. Себебі ол ең жоғары жақтан айтып, анаған айтсаңдаршы, анау бүйтіп шырылдап жатыр ғой деген кезде барып әлдебір өң қатып реакция білдіру. Ресейде шетелден қаржыландырылатын, шетелде орналасқан редакцияларға шетелдік агент деген айдар тағылғанын білесіз. Сөз бостандығын ашық түрде шектеп жатыр көршімізде. Көрші елдегі кейске біздікілер назар аударуы мүмкін ғой. Мәселен, бізде қайталану ықтималдығын ескеретін болсақ, тәуелсіз бақтарға осындай қауіп төніп тұр деп айтуға бола ма біздің елде, мына Ресейдегідей? Бізде нақты жағдайда дәл Ресейдегі қауіп бола қойды деп ойламаймын. Біріншіден, бізде бақ медиа грант алмайды. Мысалы үшін, Дат газеті соңғы рет 2003-2004 жылы USAID-тан
материалдық грант алған компьютерлер. 17 жыл бұрын ба? 17 жыл. Одан кейін біз не Сорос қорынан, не ешқандай да шетелдік халықаралық ұйымдардың Қазақстандағы филиалдарынан грант алып көрген жоқпыз. Ондай гранттар беру 2008-2009 жылдары тоқтаған. Қазір шетелдік грантодатель дейміз ғой. Грант беруші ұйымдар тек қана мәдени, тарихи, сондай бір әлеуметтік жобаларға ғана береді. Ал саяси газеттерге грант беріп жатыр дегенді естіген жоқпын. Біріншіден, екіншіден өзі грант алатындай Қазақстанда соғыша газетте жоқ. Мысалы, мемлекеттік газеттер өзінің мемлекеттік қазынасынан мемлекеттік тапсырыспен ақша алады. Бірен-саран тәуелсіз деген аты бар, бірақ билікке жұмыс істейтін газеттер бар. Оларды жаңағы өздерінің олигархтары, өздерінің сала басшылары, немесе жаңағы тағайындап қойған жоғарыдан адамдары қаржыландырады. Ал енді біз сияқты ешкімі жоқ жаңағы тақыр жетімдерге ол халықаралық ұйымдар да қараспайды, мемлекеттің тарапынан тем более ешқандай да грант жоқ. Сондықтан мен ойламаймын баспа сөздерді тәуелсіз бақты жаңа шетелдің агенті деп шығара қоятындай ешқандай негіз жоқ. Ал енді бір НПО-ларды, мемлекеттік емес ұйымдарды олай тануы мүмкін. Себебі мемлекеттік емес ұйымдар, олар шетелдік грант берушілер тарапынан көпшілігі қаржыландырылады. Оларға байланысты, НПО-ларға байланысты ондай болу мүмкін. Себебі біз өзі Россияның айдауымен, соның қақпайлауымен, соның артынан еріп келе жатқан еліміз ғой. Қазіргі соңғы осы мынау цифрлық біздің базамызды Ресейге тапсырып жатқанның өзі тіл мәселесінде, басқа мәселеде жалтақтап, атом электр станциясы төңірегіндегі біздің бүгежектеп жұмыс істеп жатқанымыз, біздің биліктің. Бұның бәрі біз жаңағы Ресейдің боданына қайтадан кіруге ниет білдірген елдің белгісін білдіреді деп ойлаймын. Сондықтан Ресейде болып жатқан кейбір жекелеген осындай қысым, қудалау мәселесі Қазақстанға нақты жағдайда НПО-ларға, мемлекеттік емес ұйымдарға қауіп төндіруі мүмкін. Сіздің газетіңіз қалай күн көріп жатыр? 20 жыл болды ғой газетіңізге. Біздің газеттің шыққанына Құдай бұйыртса келесі жылы сәуір айында 24 жыл болады. Ширек ғасыр болады. Біз бұрында алғашында, мен өзі көпшілік жерде айтам, бұл газеттің алғашқы құрылтайшысы бұл Әкежан Қажыгелдин болған. Бұны ашқан сол экс-премьер болған елдің. Онан кейін солдат газеті ашылды, осы даттың тағы бір жобасы. Ол кезде де Әкежан Қажыгелдин тарапынан ашылған кезде көмек болды. Онан кейін содан бері соңғы 2005-тен бері ғана дат тек қана өзі жағдайымен, өзінің мүмкіндігімен күн көріп жатқан газет. Ол тек қана біз мынау нарықта базар дейміз, сол арқылы сатылған газеттен түсетін қаржымен, сонымен азын-аулақ тиын-тебен береміз қызметкерлерге, салық төлейміз. Сол ақшамен жаңа баспахананың шығындарын өтейміз. Сол ақшамен жаңа интернет, байланыс сияқты дүниелерді, шығындарымызды, отыратын орнымыздың арендасы деген сияқты сондайлар сол сатылымнан түскен ақшаның есебінен ғана күн көреміз. Абылай бізде не бір демеуші, немесе бір басқадай бір қаржыландырушы адам, ұйым, тұлға деген бізде жоқ ондай. Қандай жиілікпен шығады және қандай тиражбен жарық көреді? Сосын оқырманыңыздың портреті қандай? Қазір енді жастар көп газет оқымайды ғой. Киосктан газет сатып алу болатынын да білмейтін шығар қазіргі жастар. Біріншіден қазір киоск жоқ. Киоск дейтін караванның ғана киосктары қалды. Олар Дариға Назарбаеваның киосклары. Басқа киосклардың бәрі жабылды. Оны анау Бауыржан Байбек келгенде қаланың сәнін бұзады деп қаладағы түгел 124 киоскіні Алматыдағы алып тастады. Қазір тек қана караванның киосклары қалды. Ол караванның киосклары ар жағында Дариға Назарбаева тұрғандықтан біздің газетті алмайды. Біздің газет караванның киоскларында сатылмайды. Біз Құдайдың зарын салып, апта сайын барамыз оларға. Сендер монополист ретінде біздің заңды бұзып жатсыңдар деген сияқты. Осы жолы біз сотқа беруге дайындалып жатырмыз караванды. Ал енді газет бізде алғашында, ең алғаш дат болып шыққан кезде аптасына 3 рет шыққан кез болған. Бір 2-3 айдай. Одан бері тек қана апталық газет, аптасына 1 рет шығады. Енді
12-13 жылға дейін 80 мыңға дейін жеткен тираж болған. Қазір біздің тираж сол 20 мыңның айналасында. Бір күн, бір аптада 20 мыңнан түседі, бір аптада көтеріледі деген сияқты. Оның барлығы мынау біріншіден интернет технологияның дамуына байланысты деп ойлаймын. Біріншіден. Қазір екінің бірінің қолында смартфон, елдің бәрі жаңалықтың бәрін телефон арқылы қарайды. Газет іздеуге уақыт жоқ. Екіншіден жаңа газет сататын жер жоқ. Орын жоқ оны. Мысалы үшін бізге Алматының орбита ықшам ауданынан звондап газетті қайдан алуға болады. Біз оны жаңағы мынау орталықтағы Ресей магазинінен алуға болады. Барыңыз деп айта алмаймыз ғой. Ол сол барып қайтқанның өзі жаңа жолына кеткен шығыннан газеттің құны одан артық болады. Сондықтан қазір былай қарағанда енді біздің газетке арналып жасап жатыр деп айтуға келмейді. Бірақ жалпы мен ойлаймын, осы қоғамды сауатсыздандырудың бір саясаты ма деп. Өйткені енді газет, журнал деген, көшеде кітап бәрін сатылуы бұл қоғамның жаңағы сауаттануына, көзінің ашылуына ықпал ететін бір жағдай ғой. Ал бізде керісінше қазір көптеген көшеде тұрған жаңа караванның киоскларының өзінде қазір сусын, темекі, анау-мынау жаңағы сағыз деген сияқты. Ал ең бұрышында ғана бір газеттер тұр. Оның өзі жаңағы биліктің газеттері, Сарғайған, Егемен Қазақстан жатады, 2-3 данасы. Сонан кейін время сияқты, сен тимесең мен тиме бадырақ көз, сондай газеттер жатады. Ал біздің газетті алмайды. Осындай қазір газеттің жағдайы. 20 мың данамен шығады дедіңіз, иә? Сізден тек Егемен Қазақстан көбірек басады ғой сонда? Бізден қазір енді біздің есебіміз бойынша көбірек басатын сол Егемен Қазправда, сонан кейін мынау Время мен Караван. Енді ол екеуі анау өзінің қосымшалары бар, соның есебінен көп көрінеді. Бұлай енді нақты тиражға келгенде біз енді сол елдегі бұлай бейресми тұрғыда біз 3-ші тираж газетпіз. Тәуелсіз басылымдардың ішінде бірінші орындасыз, демек? Тәуелсіз басылымдар дегенде енді бұл жерде жас алаш бізбен шамалас. Одан басқа сондай бір танымал тәуелсіз басылымды мен білмеймін. Қалғандары жаңағы соңғы кезде шыққан бір халыққа біле бермейтін бір газеттер бар. Олардың тиражы сол бір 10 мыңға жете қойды деп айта алмаймын. Енді бір қоғамдық газеттер бар, мысалы үшін жаңағы Қазақ әдебиеті деген сияқты бір ұйымдардың бір газеттері бар. Енді оның да өздерінің қаржыландырушылары бар. Ол да сол жаңағы өздерінің демеушілердің есебінен, жоғары тұрған ұйымдардың есебінен күн көретін газеттер. Олардың жағдайы енді дәл біздегідей деп айта алмаймын. Біз мынау әсіресе соңғы пост карантиннен кейінгі дағдарыс бар ғой. Осы кез біз қатты соғып кетті. Қазір сол біз жоғалтқан көп тираж жоғалттық. Көптеген біздің газет негізінен базар арқылы сатылады. Ал базардың көпшілігі сенбі-жексенбі жұмыс істемейді. Карантин кезінде бәрі жабылды. Сондықтан бізде қазір дат газеті қазір өте қиын қаржылық жағдайда тұр. Бұның енді келесі жылға шығамыз ба, шықпаймыз ба дегенде сұрақ бар. Әлде бір олигархтар немесе жаңа бір демеушілер тарапынан көмек көрмейтін оппозициялық газеттердің жағдайы өте қиын қазір. Сондықтан мен жаңа айтып кеткенім, келесі жылы дат шыға ма, шықпай ма деген, онда мен өзім мына оқырман алдындағы жауапкершіліктен айтып тұрған себебім. Себебі газет шығару керек деп бір қағазға басылған тексттерді баса беруге болмайды ғой. Оған адам керек, журналист керек, әлде тақырыпты зерттеу керек. Әлде бір командировкаларға бар, оқиғалар болып жатыр. Алматының өзінде анда барып кел, мұнда барып кел деген журналистер керек, журналистік штат керек. Оның бәріне қаржы керек. Сондықтан осы тұрғыдан келгенде әрине бізде қазір өте бір дағдарысты жағдай. Бұл енді мынау оппозициялық газеттердің, басылымдардың басындағы дүние деймін. Ал мемлекеттік қазынадан қаржыландырылатын газеттердің олардың бәрі сол бұрынғы алған миллиондарын алып, сонымен ақырын кеміріп шетінен жеп жатқан жағдай. Мынау жас оқырмандарға қарай бет бұрып, бәлкім бір қосымшалар жасатып, сол қосымшаларға шығып, жазылу арқылы
кіріс кіргізу амалдарын қарастырып көрмедіңіз бе? Мысалға кейстер бар ғой, орыс тілінде шығатын власть газетті алатын болсақ, олар жазылуды енгізді, олар да бір жазған есімде біз жабылатын жағдайға жеттік дегендей. Бірақ оқырмандары атсалысып қазір подписка, жазылу жұмыс істейді оларда, білуімше. Бізде енді биыл сол жазылуға өзімізше бір технологиялар қолданамыз ба деп отырмыз енді, бірақ енді бізде өзі қоғамның қазір жағдайы да белгілі ғой. Мысалы үшін бір жылға бізге 4,000-4,5 мың теңгеге жазылу керек газетке бір жылға. Ол енді қазіргі мынау дағдарыс, халық қоғам дағдарыста отырған кезде жаңағы жұмысынан қайтып бара жатқан адамға 100 теңгеге нан сатып алған дұрыс па, жоқ 100 теңгеге газ сатып алған дұрыс па деген сияқты таңдау болып тұрған жағдайда халыққа жаңағы зені батырып ойбай газетке жазыл деп жасалатын да жағдай жоқ былай қарағанда. Біз әкімдіктердің күшімен баспасөзге жазылуды ұйымдастыратын Егемен Қазақстан газеті емеспіз мысалы үшін. Сондықтан әрине бір жаңа технологияларын пайдаланып көреміз, бірақ газеттің электрондық нұсқасын біз шығарып көрдік. Ол бірақ бізде жүрмейтін жағдай екенін көрдік. Себебі электронды нұсқаны сататын болсақ, оған тағы да оны дайындайтын топ керек. Ол электронды нұсқадан подписка болмаса, былай күнделікті жағдай түсетін ақшасы жоқ. Бізде жаңағы демеуші немесе басқа қаржы құйылып тұрған жер болғандықтан біз тек қана нарықтан түсетін, базардан түсетін ақшаға мүдделі болып тұрған жағдайда, ол біз ондай маневрға бізде уақытта жағдайда жоқ. Газеттік нұсқадағы, қағаздық нұсқадағы газет ол қажет қоғамға. Ол тасқа басылған дүние, жаңағы архивте қалса да, жаңағы кітапханаларда тұрса да, үйіңде жатса да алып қарауға, оқуға қолайлы. Ал мынау цифрдағы виртуалды әлемдегі газет ол қалай жазылды, қалай кетті, оны іздеп табу, оны мына интернет елімінен тауып алу оңай емес. Қазір миллиондаған, миллиардтаған ақпараттың ағыны жағдайында ол жаңағы жоғалып кетуі мүмкін. Сондықтан біз қалай болғанымен Европаның жағдайына қарасақ, кезінде 2000 жылдардың басында көптеген таблоидтар жабылды, оларда электрондық нұсқаға шықты. Енді сол осынау 15 жылдардан бастап қазір қайтадан бірқатар таблоидтар қайтадан газеттік қағаздық нұсқада шыға бастады. Сондықтан бізде осы мынау қазіргі мынау технологияның бір балалық ауруынан өткеннен кейін бізде елде де қағаз нұсқадағы газеттер қайтадан жанданады деген үміт бар. Қоғамдық белсенділігіңізге көшейік. Осыдан 3 жыл бұрын сіз төрағалық еткен ЖСДБ партиясында партияластарыңызбен келіспей, өз еркіңізбен кеттіңіз. Сонда Жанболат Мамайды орныңызға әкелу туралы жоспарыңызды айтқан едіңіз. Қазір демократиялық партиясы бар Жанболаттың. Жалпы қазіргі оппозиция өкілдерінің әлеуеті қандай? Саяси күшке айналуға қауқары, потенциалы жете ме? Бұл енді қоғамның басында жүрген мынау белсенді азаматтардың бас ауруына алған тақырып негізінде. Қазақстанда жүйелі оппозиция жоқ, оны мойындау керек. Енді әр жерден шығып жатқан жаңа бір оппозициялық топтары бар, жаңағы Жанболат Мамайдың демократиялық партиясы деген сияқты. Мына жақтан бір Оян шықты, Оян Қазақстан шықты, тағы да жақтан хақ шығып жатыр. Бұлар бірақ жүйелі оппозиция емес. Бұл әркім өзін бір күн оппозициялық деп, мүмкін бір тәуелсіз құрылым деп жариялаған шығар, бірақ олар қоғамда жүйелі түрде барлық оппозициялық блоктармен бірігіп жұмыс істейтіндей тұтасқан оппозиция қалыптасқан жоқ. Бұл оппозиция болды 2012 жылға дейін, Азат партиясы жабылғанға дейін. Азат партиясы жабылды, Болат Әбилов оппозициядан кетті. Соған дейін елде жүйелі оппозиция болды. Ол Азат өзінің маңайына басқа партияларды топтастыруға тырысты. Кезінде ЖСДБ мен Азаттың бірігу процесі болды, бірақ болмай қалды артынан. Алға партиялары, коммунистер барлығы бір тұтасқан ұйымға бірікті. Қазақстанның демократиялық күштері деген тіркелмеген ұйым болды. Сол арқылы үлкен мәселені, бәбелелі дүниелер, сайлаудың мәселесін кімді ұсынамыз деген мәселені, ол жаңағы бөлек-бөлек саяси ұйымдар бірігіп, ақылдасып, мысалы үшін 2005 жылы Жармахан Тұяқбайды бәрі бірігіп шешіп, бірегей кандидатқа ұсынды. Сол сияқты ондай жүйелі оппозиция болған. Ол соңғы мынау
шамасы сол 10 жылдардан бері қарай Қазақстанда оппозициялық күштермен жұмыс істеудің биліктік жаңа технологиялар пайда болды. Сатып алу технологиялар деген. Сол сияқты пайда болып жатқан ұйымдарды ішінен іріткі салу, жекелеген лидерлерін сатып алу, оларды өзінің ығына жығу деген сияқты. Сонымен алды қоғамда жаңағы ырың-жырың тірлік пайда болды. Қазір мәселен бір саяси ұйым, мысалы Жанболаттың ұйымы бір ұран көтеріп шығатын болса, екінші жақта бір ұран қарсы шығып жатады. Яғни оппозициялық ұйымдардың арасында мәміле жоқ. Мәміле болмайтын себебі бірлескен жүйелі жұмыс жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, дәл осы жағдайда қазір оппозицияның әлеуеті бүгінгі жағдаймен салыстырғанда соншалықты бір үміт артарлықтай емес. Бұны Қазақстанның оппозициясын жан бітіретін, қан бітіретін бір жол бар, ол оппозицияға бизнес келу. Бизнес келмей, оппозицияға ақша келмей, ол ештеңе болмайды. Анау көшеде жүрген сенің агитаторың бір жерге барып келу үшін оңайға 150 теңге ақша төлеу керек қой. Оның бәріне олар жаңағы өзі күн көре алмай жүрген адам үйіне кешке жақын бір бөлке нан алып беру проблема адамға, сен оны күні бойы агитациялық жұмысқа жұмысқа сала алмайсың. Сондықтан оппозицияға қаржыландыруға жаңағы бизнестің өкілдері келіп, сол арқылы оппозицияның бойына қан жүгірту болмаса, ал енді қазіргі біздің Дон Кихоттық тірлік бұдан сондай бір нәтиже шыға қоймайды. Бұл жерде бір нәтиже шығатын бір аяқ астында бір қоғамда жарылыс болатындай бір тақырыптардың пайда болғаны, жер тақырыбы деген сияқты. Міне қазір мынау әлгі цифрлық база төңірегінде қазір бұл тақырып үлкен тақырыпқа айналады деп ойлаймын мен. Цифрлық базаны басқа мемлекеттің иелігіне беру деген бұл қандай есуастық екенін, әлде бұл әлі жоспарланған бір жіп беру деп отыр ғой. Иә, сондай жоспарланған бір стратегиялық Қазақстанды жаңағы Ресейдің бодандығына берудің бір жоспары ма? Бұны жай қалдыруға болмайды. Қазір енді дәл осы тақырыпта енді Қазақстандағы оппозициялық күштердің бәрі бірігу керек. Дәл осы тақырыпта. Жер тақырыбы сияқты мынау. Бұл жерден де қатерлі тақырып болайын деп тұр. Өйткені бүкіл елдің ертеңгі күні цифрлық базасы, бүкіл үкімет, электронды үкіметі бір шет елдің иелігіне кеткен. Бұл не? Қандай ол тәуелсіз ел? Сондықтан әрине күн тақырыбына өзі биліктің өзі бір осындай күн тәртібін белгілеп отыр оппозициялық ұйымдар үшін. Осыны пайдалану керек деп ойлаймын. Міне осындай бір идеялардың төңірегінде бірікпесе оппозиция, және ол сол бірігу жөнінде оның материалдық негіздері кішкене болмаса, одан түк шықпайды. Шығып оралап кеткеннен одан бір өзгеріп кетпейді. Өйткені Назарбаевтық жүйе олар біледі. Олар 1-2 күн шулайды да қояды. 2-3 күн қарындары ашады, соны тарқайды деген сияқты. Ол майдан болу керек. Майдан айлап тұру керек Киевтегі сияқты. Оның ана жерде котелы қайнап жатыр, бұл жақта суы қайнап, жаңағы самауырлары қайнап тұру керек, шатырлары тұру керек. Халық сол жерде тұру керек. Сол жерде шайын ішіп, сол жерде жүріп, сол жерде ұйықтап. Сондай жағдайда ғана қазір Назарбаевтық режим мүмкін санасады халық. Ал енді біздің 1-2 күн шығып, жаңағы 1-2 сағат тұрып, 2 сағат айғайлап кетіп қалғаны бұл қоғамға қозғау салатында динамикалық күш бермейді. Әрине, мысалы үшін біз енді былтырдан бері митингілер жиі болып жатыр ғой. Мұхтар Әбіләзовтың митингілері болып жатыр. Жанболат Мамай ұйымдастырып жатыр. Қандай эффекті бар? 200, 300, 500 адам ары кеткенде. Ол енді бір қаланың ішінде бір интернет әлемінде кішкене бір бұрқанған бірдеңені создавать ететін пайда қылады. Жаңағы стақандағы боран сияқты. Тостағанның ішінде қайнап жатқан боран сияқты сондай бірдеңе болады. Болды, өкінішке орай. Сондықтан жүйелі жұмыс істеудің идеялық негізін қазір биліктің өзі беріп отыр. Бұл цифрлық базаны келесі жылғы наурыз сәуір айларында қол қойылады деп жатыр. Соған дейін Қазақстан дүрілдетіп тұрғызу керек. Бұл бір жағынан біздің билікке де ана Путиннің алдында қалтырап соған мәжбүр болып, бәлкім Ресейдің тарапынан жасалып жатқан қысым болуы мүмкін Путиннің тарапынан. Бұлар оған қарсы шыға алмайды, бейшаралар жаңағы. Отыр ана жерде. Соған мүмкін оларға да демеу болады. Енді халық қарсы шығып жатыр, біз не істейміз енді, қоя тұрайық деген сияқты бір әрекетке бар. Сондайға мәжбүр ету үшін Қазақстан көтерілу керек. Әрі қала дүрілдеп тұру керек. Мен ойлаймын, егер де дәл осыдан біз қазір мына цифрлық базадан айырылатын болсақ, біздің болашақтың негізі цифр. Баяғыдағыдай жаңа паспортымыз бәріміз қалды жайына.
болашақ цифр, банкіңде түгел, автобусыңда түгел цифр. Соның бәрін бере салғаннан кейін не қалды? Сондықтан бұл жерде мен ойлаймын, осы өзіңнің мына каналыңды көріп отырған ағайындар бұл тұрғыда кішкене оянып сілкіну керек. Осы енді келесі аптадан бастап митингілер басталады деп ойлаймын. Бұған қарсы. Бұл әшейін жай ғана митинг болып, бұл деген кәдімгідей ұран көтеріп шығатын анау 2016 жылдағы Атыраудағы митинг сияқты халық нөпірмен шығатын, тұратындай, тіресіп тұратындай майдан болу керек. Міне осындай идеялардың негізінде болмаса, оппозицияның басқа да бір күнделікті рутина дейді ғой, жүріп жатқан, күнделікті жүріп жатқан тіршілігін одан ол билік өз шаруасын істеп жатыр. Оппозиция өзінің бірдеңелерін жыбыр бірдеңе анда-санда бірдеңесін көрсетіп қойып жүрген ол тірлік болмайды. Қоғамды, елді өзгертудің бір ғана жаңағы мынау импульс беретін жағдай бұл жаңағы халықтық мемлекеттік тәуелсіздік тұрғысына әсер ететін бір күштерге қарсы күрес деп ойлаймын қазір жағдайда. Әрине идея бар Қазақстанда, оппозицияның бірігетін негізгі идея бар. Бұл Назарбаевтың режимді құлату, өзгерту. Осыған топтасуға болады. Бірақ ол топтасылмай тұр ғой. Ол виртуальный дүние сияқты Назарбаевтың енді биологиялық кетуін ғана күтіп отырған оппозиция қазір жағдайда. Ал мына IT-дің бәрін, жаңағы цифрлық базаның бәрін беру, бұл уақыт күттірмейді. 6 ай ғана қалды келесі наурызға дейін. Егер осыдан кейін қол қойылып кететін болса, Ресей айтады ертең, ей, сенің өкіметің қол қойған мынаған деп. Ал енді оған дейінгі жаңағы мынау цифрлық базаны беру тақырыбы, оны тендерге шығару, оны ешкім білген жоқ бұл ғой. Ол қандай негізде жасалып жатыр, ол мынау не деуші еді, конкурентный ортаға берген жоқ қой. Берілмеді, берілмеді. Соны талқыласа, оған Америка, оған Россия, оған Қытай, оған Түркия қатысса, соның арасынан таңдап алса, соның арасынан жеңіп шықса бір сәрі. Алды ұмжымы жоқ, ақырын барып Путинмен келістірдім, жақтан Тоқаев бар, Назарбаев жұмсап жіберді, содан барып осындай мәміле жасап жатыр. Халық осыны түсіну керек. Конкурентный бармада күресте болмаған дүниені ұмжым білдірмей өтірік жаңағы мәймен көмен істеп жатқан дүние, бұның бәрі халыққа зиянды дүние. Халыққа зияны жоқ дүниені болатын болса, ол халықпен ақылдасар еді. Тым болмаса жаңа заңдарды бір ай бұрын талқылау ұсынады ғой, жаңа қоғамдық ұйымдарға бір жұмыс топтарын құрып, сол сияқты бірдеңе істейтін еді. Бұлар біліп тұр ертеңгі күні. Соны ым-жым білдірмей, шыңып жүре анау 2016 жылғы жер мәселесі сияқты қылып жібермекші болды. Бірақ ол енді не пройдет, я думаю. Не должен. Жақсы. Бұрынғы партияласыңыз Тазабек Сәмбетбаймен 31-ші арнаның неге бағдарламасына жолығып жанжаласып қалдыңыздар? Бұл партияны мен төраға болған кезде базар қылды. Саяси сахнада базар қылды. Саудагер көпес. Бол, вақтыма, бол. Қысып тұрықтың ба? Не болды? Сізді партияны $200,000 сатты деп тағы айыптағаны бар. Сіз тек қана қарыз болды деп айттыңыз. Осы жерде қызықтыратын сұрақ, $200,000 партияның қандай қарызы болуы мүмкін, қалай осынша сома жиналған? Қарыз мәселесінен бұрын ана ЖСТП-ның сатылып кеткен мәселесі менің қазір бас ауруым. Бұл маған, мен өмірімде мені ешкім сатып көрмеген. Мен біреуге сатқындық жасайтындай қиянат жасап көрмеген. Бұлға сатқындық маған ғана емес, бұл қоғамға жасалған сатқындық болды. Легитимдік жалғыз партия болды. Ол оппозициялық болсын болмасын, бірақ тәуелсіз. Сол партияны мен дайындап азаматтық қоғамға келе жатқан. Оны біліп отыр, ана КНБС бар, бәрі сезіп отыр ғой, бәрі арамызда агенттер жүр ғой. Соның проектісін мына жақтан Байбек пе өкімет Бауыржан. Сол ана жаққа хабарын жеткізді, олар ана жақтан Бергей Рысқалиевқа шықты, бәрі келісті. Как раз сол кезде Бергей мен жаңағы Назарбаевтың арасындағы Лондондағы кикілжіңнің жүріп жатқан кезі, дәл сол кезге келді. Осы міне қыркүйектің 4-інде 3 жыл болды осы төңкеріске. Сол партияны қоғамға келмеу керек, қоғамның тұтасқаны партияның негізінде жүрмеу керек. Егерде о жерде мен отырған жағдайда ол болатын еді, міндетті түрде. Сол мені кетіру керек. А мені кетірудің о жерде бір-ақ жолы болды. Жаңағы сатқындардың бәрін жаңағы ақшасын берді ме, басқасын берді ме, сатып алып мені жаңағы төңкерісшілермен лақтырып тастау. Вот солардың, мына Қазақстанның жаңа тарихында бұлардың аттары аталу керек кезінде.
бұл егер де дәл сондай жағдай болмағанда қазіргі қоғамдағы контур сәл басқаша болар ма еді. Өйткені сол съезден кейін жаңа қоғамдағы мына президенттік сайлаудан кейін шыққан саяси күштердің бәрі сол партияға келсе, парламенттік сайлау басқа жағдайда өтетін еді. Онда ОСДП партиясы, ЖСП партиясы жаңағы сайлауға мен отырсам, ол жерде банкрот жәрдемет еді, бойкот. Онда ол сайлауға баратын еді. Соның бәрін барғызбаудың амалы ең бірінші жаңағы партияның төрағасын тайдыру болды. Сондықтан бұл жерде менің өзім жеке өзіме қатысты ештеңесі жоқ. Мен онда бір тағымнан тайып кеткен жоқпын. Бұл жерде қоғамға, азаматтық қоғамға, Қазақстан халқына жасалған қиянат болды. Қылмыс болды. Бұл жаңа тарихта талу керек. Ал енді жаңағы қарыз мәселесіне келгенде, бұл қарыздың қайдан шыққанында менің шатағым жоқ. Мен партияны қабылдап алған кезде, ол Жармахан Тұяқбайдың тарапынан айтылған, біздің партияға қарызымыз бар. 200 мың доллар. Ол жалақының қарызы ма, ол біреуден қарыз алып партияға жұмсады ма, онда мен шатағым жоқ. Маған айтты. Мен сол кезде өзімнің әріптестерімен, жаңа Әкежан Қажыгелдин бастаған шетелдегі әріптестерімен осы партияны алайық па, маған мені алуға мүмкіндік болып тұр. Өйткені Жармахан Тұяқбай өзі осы қоғамда сенен басқа ешкімді көріп тұрған жоқпын, осыны алшы. Бұл тұрғыдан ол кісінің ниетін мен жақсы ниет, жақсы халыққа, елге, азаматтық пейілмен қараған ниет деп қабылдаймын. Соны алайық па, алмайық па? Маған ұсынып тұр. Мен төраға сайлайды съезде деп. Ойбай ал, мен айттым қарызы бар екен осылай 200 мың. Ой, төлейміз. Мен оның қарызын аудит жасаған жоқпын. Қайдан келген қарыз екенде шатағым жоқ. Мен сондай қарызымен алдым оны партияны. Егер осыдан 3 жыл бұрынғы дүниені қайта бықсытатын болсақ солай. Оны қарызымен алдым да, сол қарыздар адамның алдында қолхат жазып бердім. Я қарызыңды қайтаруға дайынмын. Партияның атынан жазбайсың ғой, өз атынан жазып бердім. Өйткені менің әріптестерім өз атынан жаза берді. Айналып келгенде олар мені лақтырып кетті. Не қарызы берілген жоқ, не партияны ана жаққа биліктің Кәрім бастаған КНБ-ның табанына жығып берді. Бұл әрекетте кейін жаңа тарихта мына зерттеушілердің тақырыбына айналу керек деп ойлаймын. Мен оны кейін Құдай бұйыртса, мынау политология саласында оқып жүрген азаматтардың диплом тақырыбына кіргіземін. Мен бұны жаңа кандидаттық, докторлық тақырыптарға ұсыныс жасап, әлі әрекет жасаймын. Бұл қоғамға жасалған бір кезіндегі анау оппортунистердің революция кезінде жасайтын меньшевиктердің, большевиктердің арасындағы болған жағдай ғой. Дәл осы сияқты жағдайдың кішкентай көрінісі Қазақстанда орын алды. Сондықтан жаңа қарыздың мен оның структурасын білмеймін. Оны мен тек қана жаңа 200 мың долларды ана қарыз алған адамға қайтарып. Оны алған әрине Жармахан Тұяқбай. Оны алды да мүмкін партияға айлыққа берді, жалақыға берді, басқаға берді. Оны білмеймін. Мен ең бастысы ол кездегі мақсат партияны алып қалу болатын. Бір ғана елдегі жаңғыз легитимді оппозициялық негізі бар партияны сақтап қалу керек болды. Мен сол үшін ғана өзімді жертвовать еттім. Сол үшін бардым. Әйтпесе мен бір партиялық көсем болайын, бір жаңағы елді бастап бір немеге шығайын деген. Мен ол партияны реанимациядан өткізіп, азаматтық қоғамды әкеп кіргізіп, содан кейін үлкен съезд өткізіп, ал енді төрағаларын сайлап алыңдар. Мен түсінайын төрағаны. Бақытжан, сен түсін біреуді. Осыны азаматтық қоғамға тұрып сынайық. Соған дауыс берейік, соның артынан ерейік. Кім жеңіп шығады, соның артынан. Осындай мақсат болды ғой. Оның бәрін аналар біліп алды. Ертең күні қоғамда үлкен процестер жүретінін білді. Содан кейін істеді, ана сатқындар алдында осы процесте жаңағы келе жатқан үлкен қоғамдық процестің бәрін бітшін шығарды. Міне осы. Қоғамдағы пікірге келейік. Ақорда Мәскеуге жалтақтайды деген пікірлер жиі айтылады. Соған қарамастан жаңа Тоқаевтың АЭС станциясы керек деу, Абаевтың тілді қорғаушыларға қатысты айтқан пікірі, Қытайдағы саяси тұтқындар туралы жазып жүрген Бунинді Қазақстанға кіргізбей қоюы. Осының барлығы екі алпауыт көрші алдында шынымен тізе бүге салатынымызды бір көрсетіп жатқандай да. Осылай жалғаса берсе, Украина сценарийі Қазақстанда орын алуы мүмкін бе, қалай ойлайсыз? Бұл қоғамдағы қазір үлкен бір дертке алған тақырып қой. Билік дәл осы тақырыптың болашақ салмағын сездіргісі келмейді. Өйткені
шамасы қазір Ресейдің алдында саяси тұрғыда жығылады, беріледі. Қытайдың алдында экономикалық тұрғыда жығылады, қаржылық. Сонымен әрбірден кейін қазір жазып жүр ғой интернетте, Ресей мен Қытай Қазақстанды бөліп алады деген тақырып. Қытайдың өзінің бұрыннан келе жатқан оқулықтарына дейін жазылған, Қазақстанның шығысын түгелдей мынау Балқаш көліне дейін, мынау Алматыға дейін Қытайдың жері деген. Солтүстігі ар жағы жаңағы Ресейдің көз тігіп отырған солтүстігі осылар Қостанайың бар, мына жағында шығысың бар, мына жағында Оралың бар, Ақтөбенің жартысы. Мына жағында тәліптерің сөзінен қалды өзі. Сонымен былай қарағанда жабайы экскурс жасағанда ғой. Ал шынайы келгенде саралап қарайтын болсаң, Қазақстанның мемлекеттік саясатында қазір осындай тенденция кетті. Біз саяси тұрғыда әлемдік саясатқа араласуымыз біз тек қана Россия арқылы ғана жүрді. Біздің темір жолымыз ғана Россия арқылы жүрмейді. Біздің әлемдік саясатқа интеграциямыздың өзі Россия арқылы. Россия не дейді? Сол арқылы ғана біз айта аламыз. Енді мысалы үшін кешегі бүгін ғана президент Тоқаев біз тәліптердің жаңа үкіметімен жұмыс істеуге дайынбыз деді. Оны Россия Лавров осыдан 2-3 ай бұрын айтып қойған. Путин Лавров оны осыдан жарты жыл бұрын ол тәліптердің делегациясын қабылдаған Москвада. Біз енді соның артымен келе жатырмыз. Біз саяси тұрғыда қазір тек қана Россияның ығымен ғана жұмыс істейтін шығар. Ал экономикалық тұрғыда біз қазір 20 миллиард доллар Қытайдың алдында қарызымыз қазір, басқадай материалдық қарыз, онан кейін біздің олигархтардың ақшасы, капиталы. Қытайдың Шанхай, Гонконг, Пекин арқылы оңтүстік Азияға шығып жатқан, оны зерттеп жатқан ешкім жоқ. Шанхайдың фонд қор биржасы арқылы қанша ақшалар кетіп жатқан. Өйткені 98 жылғы қазақ гейттен кейін скандал болды ғой. Содан кейін біздің билік, жоғары билік, ақшаны Европада ашық банкілерде сақтау мүмкін емес екен көздері жетті. Тіпті Швейцария сақтауға болмайтыны көздері жетті. Сондықтан мына Қытай сияқты диктаторлық елдер арқылы ақшаны жаңағы айналымға салу, сол арқылы тазалау болатынына көздері жетті қазір. Тек қана Эмиратта, Саудияда диктаторлық елдер, автократ. Қытайда, оңтүстік шығыс Азияда, Малайзия арқылы. Сондықтан біз бұла шығыс жағымыздан Қытайға экономикалық қаржылық тұрғыда қатты мүдделі елге айналдық. Соның айналып келгенде өзің сұрағың жаңағы Ресей мен Қытайға мүдделілік деген осыдан келіп туындайды деп ойлаймын. Әрине бұның енді нақты мамандары өздерінің сараптамаларын айтар. Менікі енді жабайы тұрғыда, қарапайым жалпы тұрғыдағы түсінігім осындай. Ермат мырза, енді сіздің тәжірибеңіз мол ғой. Қоғамдық өмір саласында, мынау газет шығару саласында жалпы білікті мамансыз. Халықты ұйқыдан ояту үшін не істеу керек? Жауабын таптыңыз ба осы сұрақтың? Головная боль дейді ғой. Бұл енді біздің халықты өміріңізді арнадыңыз ғой былайша айтқанда. Біз енді соңғы 25 жыл ширек ғасыр кетті ғой. Етін өлтіріп тастады билік. Қыр арқасын сындырып тастады. Бізде мына бөрінің қыр арқасы жоқ бізде. Біз былқысылық еткен бір қоғамға айналдық. Қоғамды бөлшектеп тастады. Қоғамның біраз бөлігі ауқаттылар, жаңағы орта шағын бизнестер, бір магазині бар, бір базаршықтың бұрышында бір бұрыштары бар, бір контейнері бар. Сондай бір қоғам бар. Түгі жоқ, арба сүйреткен тағы бір қоғам бар. Оның үстінде олигархтар бар. Одан кейін сақалдарын сап етіп жүрген діндарлардың қоғамы бар. Пчеловодтардың қоғамы бар деген сияқты. Сол қоғамның бәрін быт-шыт қылып бөліп тастады. Осы қоғамды қалай өтесің? Мен осынша уақытта жүргенде тек қана осы соңғы кезде жеткен тек қана елдегі режимді өзгертудің арқылы ғана соған жұмылдыру арқылы оятуға болады. Бірақ оғанда тепкілеп жатсаң ойнатын халықты көріп тұрған жоқ. Енді бұл жердегі жаңағы мен әлгінде айтып кеттім, қоғамға бір детонатор болатын. Мына тротилдің өзінен өзі жарылмайды ғой. Тротилдікке от қойсаң ол өртенеді. Ол жарылмайды тротил. Оған детонатормен оған не беру керек? Импульс беру керек. Сонда жарылады. Мен мысалы үшін бір КамАЗ тротилдің жанғанын көрдім. Ол кәдімгіше сары түтін болып жанады. Жарылмайды.
бір гамма тротил мұнайшыларға кетіп жатқан тротилдің жанғанын көрдім. Ол жанбай. Біздің қоғам сол сияқты. Біздің қоғамға жаңа детонатор жоқ, солар тротилді жаратын. Детонатор жаңағы мына елдегі саяси режимді өзгерту төңірегінде жиналатын топтасқан күш болу керек, ол жоқ. Себебі елдегі саяси технология бәрін осылай істеп тастаған. Быт жатқа жіберген бөліп алда билеу технологиясы әбден күшті дамыған. 2 жыл бұрын ғана Тоқаев сайланған кездегі, Тоқаев тағайындалған кездегі пайда болған Оян Қазақстан қайда қазір? Жоқ қой. Сол кезде пайда болған тәуелсіз бақылаушылар қазір 8 топқа бөлініп кетті. Ал 86 жылғы желтоқсаншылар, олар 10 шақты топ. Бірін-бірі мойындамайды. Осындай жағдайда бұл қоғамды қалай оятып, қалай бір жұмылған күшке айналдыруға болады? Менің басым жетпейді, мысалы. Жаңа бір сөзімді айтып кеттім. Азаматтық қоғамға бизнес келмейінше, ол енді ар жағын ақша деп есептеу керек, ештеңе болмайды деп. Шамасы солай ма екен? Әлде басқа ма, білмеймін. Енді қазіргі өзі соңғы кездегі халықтың, қоғамның оянбайтын бір себебі бұл тажал режимнен бұлай құтылу мүмкін емес. Бұл оның биологиялық өзінің соңғы мезетін күтеміз деген лажсыздыққа барған сияқты. Ол енді немес шығар, аждақ емес шығар, жаңа мәңгілік өмір сүретін деген сияқты. Көп болса, біз 30 жыл шыдап келдік қой, енді 5 жыл шыдаймыз деген сияқты. Сондай бір мұқтаждық па, мәжбүрсіздік па сонда пайда болған деп ойлаймын. Сол халықтың санасында қалып. Сол халықтың біраз мөлшері сол диванға шығып тастады, біраз мөлшері алаңға шығып, анда-санда бір 4-500 шығып бірдеңесін айтады, қалғаны бизнес жасайды, сөйтіп кетеді жан-жақ. Мысалы үшін биылғы жылғы мен ана әлемдік ненің туристер ассоциациясының дерегін айтайын, өткенде тағы бір журналистке айттым. Қазақстан Мальдиваға туристік сапармен барудан былтырғы жылғы әлемде 9-ші орында екен. Экономика жағынан біз 100-ші орындамыз, бірақ Мальдиваға бару жағынан 9-ші орындамыз. Неге? Қоғамда зажиточный слой бар. Түркияға біз не жағынан 6-ші орындамыз әлемде. Ол қандай показатель? Көрсеткіш. Сонда мынау бизнес өкілдері азаматтық қоғамның оянуына мүдделі болмай тұр ма? Мүдделі, олар енді айтып отырмын ғой. Жаңағы өзінің бір кішкентай дүңгіршегі бар, бір дүкені бар, рестораны бар, бір кафесі бар. Сен тимесең мен тиемін, адырақ көз. Оларды жаңағы салықпен сығады. Ертең күні участковыйдан бастап, санэпидемстанциясынан бастап әкесін танды. Заң жоқ қой бәріне, бізде қалыптасқан заңның негізінде дамитын бизнес жоқ. Ол заңның бәрін қалыптастыратын әрбір салалық ведомстволық күштердің әрекеті. Ертең күні налоговиктер салықшылардың жаңа иттерін жібереді. Иттерін босатып жібереді. Санэпидемстанция келеді. Сондықтан олардың бәрін әрқайсысымен күресе бермейді, отырған дүкеншіде отырған немесе бір кафеде отырған адам. Ол өзіне бір кіріш алып алады да, соның арқасында күн көріп қойылады. Айналып келгенде қарапайым психология осы деп ойлаймын. Сондықтан біздің қоғам үлкен дертке ұшырады. Рухани ол бір сынды, қырарқасы ол сынды. Осының бәрін айналып келгенде саяси жүйе, Назарбаевтық саяси жүйе, Қазақстанның дамуын, Қазақстанның рухани мына айтайықшы, рухының дамуын 20-30 жыл, 40 жылға шегеріп тастаған осы. Бұның есебі, бұның сұрауы болады, айтылады. Бұның аудит жасалады бұған. Сол кезде кімнің кім екені белгілі. Бірақ одан бізге қанша пайда? Біз әлемдік көшті көп қалып қалдық. Біз 50 елдің қатарына кіру жағынан, біз бәлкім монетарлық экономика жағынан кірерміз. Жасап, ана Досаевтардың мынау үкіметтің жасаған жұмыссыздарды былай алып тастап айтып, мүйтіп айту, мәймен көлеп жасалған экономикалық ресми цифрлы жағынан кіруіміз мүмкін. Бірақ біз рух жағынан қалдық. Біз бұл жағынан Түркиямен жағалас ере алмаймыз. Әзірбайжан кіре алмаймыз біз қазір. Өзбек кіре алмаймыз біз қазір. Міне осындай тағдырға тап болған елміз. Сондықтан бұны оятудың бір технологиясын, бір арамызда гений шығып ойлап тауып, немесе жүрегі әбден жүн басқан, түк басқан бір шығып
көтермесе білмеймін. Оның өзі де оны да сындырып жіберу қиын емес. Сондықтан бұл жалпы қоғамдық тақырып болу керек деп ойлаймын. Ермұрат мырза, бұл менің бүгінгі соңғы сұрағым болды. Сізге күш қуатыңыз сарқылмасын деп тілегім келеді. Газетіңіз келесі жылы жабылмасын. Ой, рахмет айтқаның кезін. Сонымен құрметті көрермендер, бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Біздің каналымызға жазылып, лайк басып, түртіп, қоңыраушаны түртіп, пікір қалдырып кетуді де ұмытпаңыз. Келесі рет кездескенше сау болыңыздар.